Қостанайда жол апатынан 4 адам қаза тапты. Қайғылы оқиға Әулекөл ауданына қарасты Новонежин және Жусалы ауылдарының арасында болған. 59 жастағы тың көлігінің жүргізушісі қарсы бағытқа шығып, ВАЗ-2112 көлігімен соқтығысқан. Соның салдарынан 4 адам оқиға орнында тіл тартпай кетті. Ал тың көлігін тізгіндеуші мен жолаушы аудандық ауруханаға жеткізілді. Полиция сотқа дейінгі тергеу амалдары басталғанын хабарлады. Осы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Жыл басынан бастап жалпы 966 жол көлік оқиғасы тіркелді. Оның ішінде 54 адам қайтыс болды, мыңнан астам жарақат алды.